Саламатсыздар ма, құрметті магистранттар. Біздің пәніміздің аты бұл цифрлық зертханаларды физика сабақтарында пайдалану. Енді біздің бірінші тақырыбымыз бұл осы цифрлық зертханаға кіріспе. Енді біз білуімізше, қазіргі мына цифрлық заманда әр түрлі цифрлық технологиялар біздің өмірімізге кіріктіріліп жатыр. Соның ішінде кез келген сабақта да цифрлық технологияларсыз өтпейді. Енді осы пәнді оқу нәтижесінде сіздер болашақ мұғалімдер ретінде өз пәндеріңде зертхана өткізу кезінде цифрлық зертханалар пайдаланып үйренесіздер, әр түрлі мүмкіндіктермен танысасыздар. Енді мына қазіргі сабақ ақпараттық технологияларды пайдаланбай мүмкін емес. Расында да кез келген сабақтарда біз компьютер, әр түрлі бағдарламалар, соның ішінде мобильді қосымшалар пайдаланамыз. Енді сіздер кеңінен тараған бұл жаңағы бағалау кезінде, тестілеу кезінде, мектепте қолданып жүрсіңдер, тестілеу кезінде әр түрлі бағдарламалар бар. Тест жасау үшін де әртүрлі бағдарлама, соның ішінде iSpring Suite, және Kahoot, тағы да басқа. Енді физика сабағында басқа оқу пәндерімен панаралық байланыстарын іске асырады осы ақпараттық технологиялар. Виртуалды практикумдар мен зертханалық жұмыстар жүргізуге мүмкіндік береді. Пәндік тестілерді және диагностиктерді өткізу, оқу материалын зерттеуде мультимедиалық технологияларды қолдану. Енді осы цифрлық технологиялар арта, физика сабағындағы алынатын ақпарат бізде аз уақытта, бірақ ұлғаяды. Оқушылар осы цифрлық технологиялар арқылы өз білім дағдыларын дамытады да, және мүмкіндіктері көп пайда болады. Енді цифрлық жабдықтарға келетін болсақ, енді цифрлық лаборатория мен виртуалды лабораторияның арасында айырмашылық бар. Виртуалды лабораторияларды сіздер бакалавриат кезінде, мысалы, физикада механика, молекулалық физика, оптика, ядролық физика зерттегенде әр түрлі виртуалды лабораториялар қолданыңдар. Бірақ бұл тек интернет арқылы, басқа аспаптар қажет емес. Бұл онлайн жасалатын жұмыс. Енді қазіргі таңда өткен ғасырдың аспаптарымен бұл оқушылардың қазіргі заманда қоғамдағы бейімделуі төмен болады. Енді қазіргі таңда басқа цифрлық лаборатория қолданғанда, мысалы, біз бұрынғы кәдімгі әрине біз параллель қолданамыз. Кәдімгі өзіміздің механикадан, молекулалық физикадан түрлі-түрлі аспаптарды, қол жетім заттарды пайдаланамыз. Бірақ кейбір кезде бізде керекті аспаптар болмай қалады. Мысалы, атомдық және ядролық физиканы алатын болсақ, көп деген аспаптар қол жетімсіз. Мысалы, радиоактивтілікті өлшеу үшін, мысалы, Гейгер өлшегіші деген ретінде біз оларды кейбір кезде қолдана алмай қаламыз. Осы кезде бізге көмекке цифрлық лаборатория келеді, былай айтқанда. Мысалы, қашықтықты өлшеген кезде, біздер үлкен қашықтықты өлшеу үшін, сол сызғыш, немесе метровка, ол бізге жеткіліксіз. Немесе, қысымды өлшегенде де, біз кейбір орталарда, кейбір объектілердің қысымын өлшеуге қиынға түседі. Сол кезде, тағы да қайталап кетсек, цифрлық зертхана, лаборатория көмекке келеді. Енді цифрлық зертхана дегеніміз не? Енді мына суретте сіздер көріп тұрсыздар. Мұнда ноутбук, әр түрлі құрылғылар, датчиктер. Бұл жалпы мектептегі жаратылыстану зертханалардың жаңа бұйымы. Олар деректерді автоматты түрде жинауды және өңдеуді қамтамасыз етеді. Эксперимент барысында графиктер, кестелер, аспаптар оқулар түрінде көрсетуге мүмкіндік береді. Жүргізілген тәжірибелер нақты уақыт режимінде сақталуы және олардың бейнесімен синхронды түрде ойнатылуы мүмкін. Бұл цифрлық лабораториялар арқылы
біздерде деректерді ноутбукке арнайы бағдарламалар арқылы біз автоматты түрде деректер аламыз. Сол деректер бізде цифра түрінде, немесе кесте, немесе график түрінде беріледі. Бірақ цифрлық лаборатория үшін бізге міндетті түрде дербес компьютер қажет, ноутбук. Бүкіл аспаптардың бәрі қолжетімді, яғни аспаптардың орнында мында датчиктер рөл ойнайды. Осы арқылы бізде биология, химия, физикадан әр түрлі эксперименттерді жасауға болады, әр түрлі заңдылықтарды алуға, зерттеуге, есептеп шығаруға мүмкіндігін береді. Енді сабақтарда бізде цифрлық зертханаларды пайдалану арқылы бұл оқу процесін тиімділігін, эксперименттің көріну дәрежесін, нәтижелерін визуализациялауға мүмкіндік береді. Мысалы, қарапайым аспаптарды қолданып, біз графиктерді қолдан сызамыз, оған өте көп уақыт керек. Ал цифрлық лабораторияда бұл автоматты түрде лездік мәнімен тез шығады. Тізімін кеңейтуге болады, мысалы. Қол жетімсіз деректерді алуға болады. Фронтальды және демонстрациялық экспериментті ұйымдастыруға жаңа өткізуге мұғалім мен оқушылардың жұмсаған уақытын азайту. Мен жаңағыдай айтқанға есептеу өте көп уақыт алады. Мысалы, бірінші біз қашықтығы есептеп аламыз, одан формуламен үдеуді есептейміз. Ал цифрлық лабораторияда қашықтықтың бір датчигі болады, үдеудің датчигі болады. Сол арқылы секунд, белгілі секундтардың ішінде біз цифрлық мәндерді алаламыз. Цифрлық зертхананы пайдалану, мысалы, бұл физикадан зертханалық жұмыстар, биология, химиядан зертханалық жұмыстар жасауға болады. Жобалық және зерттеу жұмыстарында қолдануға болады. Мысалы, көріп тұрсыздар ма, төменгі суретте оқушы бір ғана датчикпен көшеде жүр, сол арқылы түрлі-түрлі есептеулер алады. Ал мысалы, үлкен құрылғылармен, физикалық құрылғылармен ол көшеге шыға алмайды, себебі олардың объектінің өлшемдеріне байланысты. Тағы да цифрлық зертханалар дегеніміз не? Бұл 300-ден астам тәжірибе жасалады. Барлық компьютерлік платформаларға арналған бағдарламалық жасақтама, деректерді өңдеу және талдау, виртуалды зертханалар, қозғалысты бейне талдау, мультимедиалық тәжірибе туралы есеп, оқу жоспарына сәйкестігі. Цифрлық зертхана үшін біздерге не үшін қажет? Бұған дербес компьютер. Бұл дербес компьютер арқылы біз автоматты мәндер аламыз және сол мәндерді тез уақытта өңдей аламыз, график түрінде, кесте түрінде. Және цифрлық зертханаларды виртуалды зертханалармен біріктіруге, бірге қолдануға болады. Және қозғалысты бейне талдауға болады. Және де осы цифрлық зертханалар оқу жоспарына сәйкестігі. Бұл не? Мысалы, оқу жоспарында бізде тақырып өте көп. Бірақ сол барлық тақырып арқылы біз зертханалар жасай алмаймыз, зертханалық жұмыстар жасай алмаймыз. Неге? Себебі аспаптардың, құрылғылардың мектепте болмай қалады. Ал цифрлық зертханаларда датчиктер өте көп, былай айтқанда әр тақырыпқа біз цифрлық жаңағы зертханалық жұмыстарды орындауға болады. Зертханалық жұмыстар орындағанда оқушылар өз бетімен орындап, өз бетімен есептеп нәтиже алған соң, бұл оларды тақырыпты түсінуін тиімділігі артады. Енді мына мысалдарға келетін болсақ, цифрлық зертханалар бізде қазір өте көп. Соның ішінде, мысалы, Архимед 3-4, Едулаб 71, 21. Бұл соның параметрлері. Зертхана неден тұрады жалпы? Жинаққа компьютер өлшеу интерфейсі кіреді. Міндетті түрде зертхана, цифрлық зертханада датчиктер болу керек. Датчиксіз бұл цифрлық зертхана болмайды. Әдістемелік құрал. Осы әдістемелік құралда міндетті түрде қандай жұмыстар жасау керек екен, сол жұмыстардың алгоритмі беріледі. Датчиктер жиынтығы деректерін жинауға, талдауға, өңдеуге арналған бағдарламалық міндетті түрде қамтылым болады. Әр зертхананың өзінің бағдарламасы болады. Сол бағдарлама арқылы бүкіл мәліметтер алып, өңделіп жасалынады. Мәліметтерді, мысалы, мынау бізде дербес компьютердағы цифрлық зертхана арқылы өңдеу. Мысалы, мынау график түрінде шығып тұр. Мында да бізде
визуализация, мында график, график ретінде де алуға болады, мында кесте ретінде де алуға болады. Кейбір жағдайда төменде сандық мәліметтерді де алуға болады. Міндетті түрде, мысалы, мынау мультилап цифрлық зертхана негізінде берілген ғой, бұның бағдарламалық жабдықтауы өте кең. Мында көріп тұрсыздар, график, таблица, регистратор, видео, тіпті зертханалық жұмыс жасаудың видеосы да мүмкін, анализ және бүкіл мәліметтер сақталады. Журнал дейді, осы журналда сіздер күнделікті жасаған зертханалықтың мәліметтері сақталады, сіздер артынан оны талдап анализ жасауларына болады. Деректердің көрсетудің әртүрлі тәсілдері. Бұл график түрінде де көрсетіледі, кесте түрінде көрсетіледі. Аналықтық дейді, аналықтық әртүрлі, мысалы, өзі бағыттап тұр температура. Құртысыздарға бұл графикте емес, кесте де емес, бірақ визуализацияланған белгілі бір мәні беріледі. Мынау сандық түрі. Енді эксперимент журналы. Бұл мультилап негізінде көрсетілген. Біз өзіміздің пәнді оқу барысында түрлі-түрлі цифрлық зертханалармен танысамыз. Мынау журнал. Осы журналда барлық мәлімет сақталады. Алдын ала жазылған эксперименттердің бейне жазбаларын қарау дейді. Мысалы, мынау бізде график, бірақ бұл график қалай құрылғаны бұл бейне жазба ретінде көрсетіледі. Датчиктер жиынтығы, мысалы, физикада түрлі датчиктер. Бұл кернеу, тоқ, микрофон. Микрофон датчигі дегенде бұл көбінесе дыбысқа байланысты, дыбыстың параметрлеріне байланысты. Жарық датчигі, қысым датчигі, күш датчигі, магнит өрісі датчигі, қашықтық датчигі. Мысалы, қарапайым лабораторияда кернеу датчигі ретінде, мысалы, барометр, басқа приборлар, тоқ датчигі ретінде бізде амперметр, вольтметр қолданса, жарық датчигі ретінде тағы басқа приборлар. Мысалы, қысым датчигі ретінде бізде динамометр, кернеу датчигі бұл кешірсіздер вольтметр. Магнит өрісі датчигі ретінде басқа приборлар. Қашықтық датчигі ретінде, мысалы, біз қашықтық ретінде біз бұрын сызғыш, метровка қолданатын едік. Температура датчигі ретінде термометр. Әрине, кейбір аспаптар өте үлкен өлшемді. Ал мұнда датчиктердің бәрі ішіндегі бағдарламасына қарай бәрі бір өлшемді болады. Оларды қолға да ұстап шығуға болады. Мысалы, мынау политтех дейді болды. Политтех дегеніміз цифрлық лабораторияның тағы бір кешені. Осындай ғана бір жиынтықта түрлі-түрлі датчиктер, мынау барлық осы бір ғана жиынтықта көптеген датчик. Осының ішінде қысым, температура, магнит өрісі, тоқ, кернеу бәрі шоғырланған. Бір ғана осындай жиынтық арқылы бұл физикадан бүкіл зертханалық жұмыстарды қолдануға болады. Мынау ақпарат іздеуді жүзеге асыруға болады, сыни көзқараспен, басқа көздерінен ақпараттармен салыстыру. Өте мүмкіндіктері өте көп цифрлық лабораториялардың. Енді келесі біздің лекцияларымызда, дәрістерімізде біз осы цифрлық лабораторияның өзінің жеке-жеке механика, молекулалық физика, жеке-жеке зертханалық жұмыстармен танысамыз. Біздің университетте бар SparkView, PASCO цифрлық лабораторияларымен танысамыз. Қазір бізде физика кафедрасында арнайы аудиторияда бізде осы PASCO SparkView цифрлық лабораториясының барлық датчиктері бар, бірақ SparkView-ді сіздер мобильді қосымша арқылы жүктеу алып, мына онлайн қашықтықтан оқу сабақ шарттарында біз орындауға мүмкіндік болады, қарапайым мобильді телефон арқылы да цифрлық лабораторияның жұмыстарды қалай жүзеге асыру керек екенін танысамыз. Осымен біздің бүгінгі бір кіріспе дәрісіміз аяқталды. Көп рахмет, сұрақтарыңыз болса, жазуға болады.